құқығы қорғалған исламда. Сонау еңбек деген баладан бүкірейген, еңкеген шалға дейін, қарияға дейін. Соның бірі ұрқсат сұрау. Зат аласыз ба, бөлмеге кіресіз ба? Мысалы, кіру ұрқсатын алайық. Әл-истидан сәләсі деген пайғамбардың хадис бар, саллаллаху алейхи ва саллям. Ұрқсат сұрау үш мәрте деген. Енді пайғамбардың күйеу баласы Хазрет Али радиаллаху анһу. Үш мәрте ұрқсат. Мұның себебі деп түсіндіреді. Біріншісі ұрқсат. Есікті қаққан уақытта келгеніңізді білдіреді. Екінші ұрқсат сұрап қаққаныңызда үйдің иесі дайындалады. Ойланады. Мүмкіндігім бар ма? Кіргізе аламын ба? Жоқ па? Үшінші қаққаныңызда үйдің иесі шешім қабылдайды. Егер сіз үш мәрте қаққаннан кейін жауап алмасаңыз, демек, үйдің иесі сізді кіргеніңізді қалап тұрған жоқ, немесе мүмкіндігі жоқ. Табандылық танытып, мен келдім ғой деп, төрт рет, бес рет ұрып тұрудың қажеті жоқ. Ол кісінің бәлкім мүмкіндігі болмай жатқан шығар. Осы нәрсе. Өйткені бұған мысал ретінде келтіретін болсаңыз, Абу Хурайрадан келген риуаятта, пайғамбарымыздың қасына дереу сырттан жетіп бір бәдеуи келіп отырады. Алланың елшісі қарап, сыртқа шық дейді. Сыртқа шығып, сәлем бер, ұрқсат сұра. Яғни, бірінші келіп, сәлем бер, ұрқсат сұрап, кіру пайғамбарымыздың әдебі бойынша да сүннет. Ал бұл болма, Құранда астағызу биллә, ла тадхулу буютан ғайра буютикум. Садақаллаһул азим. Әрғарты аят жалғасады. Бұның мағынасы да өздеріңнің үйлеріңнен басқа бөтен жат үйге рұқсат сұрамайынша кірмеңдер дейді. Бұндағы мақсат адамның көзінен сақтау. Әдетте күнә исламда қалай деп табылады? Көз арқылы болады. Сондықтан кірген уақытта адам ерікті еріксіз басқа бір нәрселерге назар түсіп кетуі мүмкін. Міне, осылай рұқсат сұрау деп айтады.